Армағайын, бүгінгі онлайн сұхбатымызда Кеген ауданының әкімі Талғат Ескендірұлы Байеділовпен сөйлесеміз. Қайырлы күн, Талғат мырза, менің даусым сізге қалай естіледі? Жақсы естіліп тұр, саламатсыз ба? Аха, жағдайларыңыз қалай? Жақсы. Аха, ковидпен күресу үшін қанша қаржы бөлінді сіздер жаққа? Игере аласыздар ма жылдың аяғына дейін? Сұрағыңыз өте орынды. Біз енді осы бірінші пандемия кезінде аудандық бюджеттен біз бірінші кезеңде 31 миллион теңге қаражат бөлдік. Ол негізінен осы пандемия кезінде қажетті құрал-жабдықтар сатып алуға, залалсыздандыру жұмыстарына және де өздеріңіз білесіздер 26-шы пен июнь аралығында бізде алматы көлемінде санитарлық жұмыстарды. Бұл жерде 200 адам кезекшілікке тартылған болатын, сол адамдарды тасымалдау бар, тамақтары бар. Енді осы пандемия кезінде дәрігерлерін біз 4 бригадаға бөліп, сол 4 бригада оқшаулау мақсатында қонақүйлерге жатқызды. Сол қонақтың шығындары, тасымалдауы бар, тамағы бар. Бәрі осы 31 миллион теңгені осы жаз айында біз жұмсаған болатынбыз. Енді көбінесе біз Шалғай аудандарда бір-бірінен алшақ жатқан ауылдарда бұл ауруға шалдығу деңгейі төмен деп айтып жатамыз. Сіздердің халықтың қанша пайызы бұл ауруға шалдықты? Пандемия кезінде жаңа жоғарыда айтылған кезінде осы аудан көлемінде 87 адам осы ковид ауруымен шалдықты. Ол жалпы аудан халқының санына шаққанда 0,13% құрап отыр. Енді ол азаматтар бәрі дер кезінде емін алды, бәрі үйлеріне оралды. Ал қазіргі кезде қанша адам ауырып жатыр? Қазіргі кезде аудан көлемінде эпидемиологиялық жағдай тұрақты. Бүгінгі күнде ешқандай ковидпен ауырған адамдар тіркелген жоқ. Жағдай қалыпты, бақылау басталып отыр. Екінші толқынға дайындықтарыңыз қалай? Енді екінші толқынға қазір дайындық барысы жақсы жүргізіліп жатыр. Енді ең бірінші осы коронавирус ауру басталған кезде әрине аудан көлемінде басында білместіктер болды, кемшіліктер де болды. Сол кемшіліктерді орын толтыру үшін біз қазір нақты шаралар бекітіп жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Бүгінгі күнде осы екінші толқынға аудандық бюджеттен 36 миллион теңге қаражат бөліп отырмын. Оның 18 миллион теңгесі тек қана осы дәрігерлерді жаңағы тасымалдауына, жатын орындарына байланысты қаражаттар бөліп отырмын. Қазір осы қаражаттың 8 миллион теңгесіне жаңағы керекті құрал жабдықтар және залалсыздандыру дәрі және де қатындары заттары сатып алынды. Білместіктер болды, кемшіліктер болды деп айтып отырсыз ғой. Нақты қандай, қай салада білместіктер болды атап өтіңізші? Енді ол жағдай түсінікті ғой, бізге бұрын бұл беймәлім індет еді. Біз білеміз, бұл тек қана Кеген ауданы емес, бүкіл Қазақстанда төтенше жағдай жарияланды. Енді аурумен бірінші дәрігерлер бізге бетпе-бет келді. Сол кезде енді ішінара кіші кемшіліктер болды. Енді оны біз қандай кемшіліктер? Жаңағы бас санитар дәрігердің берген нұсқамасына сәйкес, алгоритмдеріне сәйкес жұмыстарды дер кезінде қолға алып, реттеп, қазіргі кемшіліктерге жол бермеуге нақты жұмыстар атқарылып жатыр. Енді бүкіл ел бойынша бірінші толқын кезінде біз дәрі таппай қиналдық. Дәріханаларда бар дәріні ала алмадық па, әйтеуір түрлі-түрлі ақпарат жетті ғой. Екінші толқын басталып кетсе, дәріханалардағы жағдай қандай сіздерде? Бізде қазір бұл дәрі дәрмекке байланысты мәселелер күнделікті бақылауда. Қазір аудан көлемінде монитор топтар жұмыс жасайды. Аудан көлемінде 11 дәріхана жұмыс жасайды. Осы дәріханалар мен Алматы қаласындағы үлкен дәрімен қамтамасыз ететін фирмалармен келісімшарт жасалынған. Ол фирмалардан ауданға аптасына 3 рет келіп керекті қажетті дәрілерді қажеттілігіне сәйкес бізге қамтамасыз етіп беріп отыр. Бүгінгі күнде дәріханаларда бағалар дәрінің тапшылығы жоқ. Және де бүгінгі күнде біз енді аудан көлемінде екі айға жетерлік
дәрі-дәрмекпен қамтамасыз етіп отырмыз. Және де үш айға жететін қорғаныш заттарымен қамтамасыз еттік. Сіздерде арнайы инфекциялық аурухана бар ма? Жоқ әлде қандай да бір жағдай болса көрші аудандардан көмек сұрайсыздар ма? Жоқ, бізде өзіміздің ауданда жұқпалы аурулар жұмыс жасайды. Қазіргі кезде бұл бұрынғы бағыты бойынша жұмыс жасайды. Қазір екінші толқында біз екінші деңгейдегі жұқпалы аурулар бөлімшесін аштық. Бүгінгі күнде 10 төсекке біз дайындық жұмыстарын жасадық. Керек, құдай керек, шыққан жағдайда 90 төсекке дейін көтеруге жағдайымыз бар. Яғни 90 төсекке дейінгі дайындық жасалған дейсіз ғой. Өкпен жасанды желдету аппаратышы бүкіл республика болып шетелден аяғасын тапсырыс беріп, абырда сабыр дүние болып кетті ғой алғашқы толқын кезінде. Сіздерде аппараттың саны қанша? Біз бірінші толқын басталғандың алдында, аудан көлемінде біз 7 жасанды өкпен демалту аппаратын алғанбыз. Ауданда бар болған. Одан кейін Денсаулық сақтау министрлігі арқылы 3 аппарат келді. Және облыстық денсаулық сақтау басқармасы арқылы 1 аппарат. Бүгінгі күнде 11 аппарат аудандық орталық ауруханада жұмыс жасап тұр. Бұның сыртында шұғыл 16 жасанды кислородпен оттегімен демалтатын аппарат алды. Және де қамтамасыз ететін. Және де жасыратшы осы кезде біз халықтың ынтымақ бірлігін байқадық. Неге десеңіздер, республика көлемінде ауданнан шыққан азаматтар бізге қол ұшын берді. Және де осы өзіміздің әрбір ауылда, мысалы қазір жастарымыз бар. Сол жастар, кәсіпкер жастарымыз бар, шаруа қожалықтар иелері бар. Сол азаматтар қол ұшын берді. Көптеген жаңағы жетпейтін дәрі-дәрмектерді қамтамасыз етті. Және өзіңіз сөзге тиек еткен жаңағы оттегі баллондарын да жеткізіп берді. Өзімізден мысалы Кеген ауданында шыққан азаматтар мынау Регалит компаниясының директоры, өзімізде мысалы мал шаруашылығымен айналысып жатқан Қазмясо компаниясы, МПС жауапкершіліктер серіктестіктері, бүкіл компаниядан бастап ауылдағы жағдайы бар жастарға дейін осы пандемия кезінде дәрігерлерге үлкен көмек жасады. Ол жаңағы шаруа қожалықтарын айтып отырмын, ол тек қана дәрі-дәрмек емес, мысалы сол пандемия кезінде шаруа қожалықтары дәрігерлерге де мысалы сүт өнімдері, қымыз өнімдері тегін беріп, және де біз қана Кеген ауданы емес, көршілес ауданның дәрігерлеріне де біз тегін осы өзіміздің әріптестерімізге бір кішкене болса да көмек болсын деп сол жаңағы сүт өнімдерінен қымыздардан жіберіп отырды. Енді бұның сыртында жаңа көмек көрсеткен ең мынау үлкен құрылыс компаниясы болды. Сол компания жаңағы аудандағы осы ауруға қажетті төсектер, көпфункционалды төсектер және де төсек маңында мониторлар адам жатқан жағдайға сай қанның температурасы мониторларымен пульсоксиметрлермен толығымен қамтамасыз етті. Әрине осы сәтті пайдаланып отырып сол пандемия кезінде көмек берген қол ұшын деген азаматтарға өз атынан аудан жұртшылығы атынан жаңағы алғысын білдіремін дейсіз ғой деген алғысымды білдіремін. Енді біз жаңа халықтың жағдайын сұрап жатырмыз, әдегеннен өйткені әкім ол халыққа қызмет көрсетуші ғой. Дегенмен де халыққа барын салып, үйін ұмытып, бала шағасын ұмытып жүрген бізде қаһармандар бар. Осы дәрігерлер деген, ақ халатты абзал жандар деген. Олардың жағдайы қалай? Өздеріне тиісті қосымша ақыны алып жатыр ма? Жоқ әлде енді бүкіл ел бойынша кейде бір дәрігерлер тарапынан бір шағымдарды оқып қалып жатырмыз. Кеген халқының дәрігерлерінің жағдайы қалай деген сұрақ туындауы заңдылық деп ойлаймын. Әрине, бұл сұрақ жөнінде де көптеген әңгімелерді естіп жаттық, бірақ енді Кеген ауданы бойынша ешқандай келеңсіз жағдайлар болған жоқ. Жаңағы осы пандемия кезінде провизорда жұмыс жасаған дәрігерлер өздерінің жасаған жұмыстарына сәйкес өздерінің көтерме сөмке ақыларын алды.
Және де осы пандемия кезінде ауруға шалдыққан 7 дәрігеріміз болып, оларға да әрқайсысынан бюджеттен жаңағы 2 миллион теңге қаражат төленіп, ауданда ол жаңағы дәрігерлерге көтерме ақша төлеу жөнінде басқа мәселе бойынша сұрақ көтерілді. Ол мәселелердің бәрін дер кезінде бақылауда ұстап отырдым. Облыстық әкімдік тарапынан да бақылауда ұстап отырды. Барлық керекті қаражаттар дер кезінде төленді. Былтырғы есеп беруді қарап шықтым. Кеген ауданы сүт, ет өнімдерінен жақсы өнім алған білеміз. Енді биылғы меже қалай? Карантин жоспарды орындауға өзінің кедергісін келтірген жоқ па? Сұрағыңыз өте орынды. Бірақ енді біз пандемия кезінде көптеген кәсіпкерлерге біз шектеулер қойдық қой. Тек ана аптека, дәріхана, азық түлік сататын дүкендер, содан кейін жаңағы жанармай сататын бекеттері ғана біз жұмысын реттеп отырды, қалғандары жабық болды. Бірақ ауыл шаруашылық саласына байланысты шаруа қожалықтары жұмысын бірде бір сағатқа тоқтатқан жоқ. Өйткені көктемге егіс уақыты болды. Ол кісілерге жаңағы тұқым тасымалдау, жанармай тасымалдау, қосымша құрал жабдықтар алып келуге байланысты ешқандай аудан тарапынан жаңағы санитарлық посттардан өткізу жөнінде ешқандай кедергі болған жоқ. Соның арқасында қазір мен осы 9 айдың қорытындысын сіздерге айта кетсем болады. Ауыл шаруашылық саласы бойынша біз былтыр 2019-ның 9 айында 9 миллиард теңгенің өнімін өндірсек, биыл біз осы пандемияның кезінде кеген аудан 15 миллиард теңгенің ауыл шаруашылық өнімін өндірдік. Ол бұның негізінен бастапқысы ет өндіру, сүт өндіру, халық жұмыртқаларын өткізу, жаңағы өнімдерін дайындауға байланысты жалпы 9 айдың қорытындысы 15 миллиард теңгені құрады. Енді бұл жерде ауыл шаруашылығына пандемия кезінде залал шекті деген жағдай жоқ. Яғни өздеріңіз межелеген өнімді алдыңыздар. Дұрыс түсінді ба? Иә, өнімімізді алдық. Әлеуметтік желідегі парақшаны өзіңіз жүргізесіз ба, жоқ әлде көмекшілеріңіз жүргізе ма? Өзім жүргізем, көмекшімді көмектесемін. Жұмыссыздық мәселесі ауданда қалай реттеліп жатыр? Қандай да бір кәсіпорындар жабылып жатыр? Бүкіл ел бойынша, әлем бойынша сіздер жұмыссыздықты қалай реттеп жатсыздар? Қанша адам, халықтың қанша пайызы жұмыссыз қалды, немесе өзінің кәсібін ауыстырды деген секілді? Әрине, сіз қойып отырған сұрақ бүгінгі өзекті мәселелердің бірі. Бүгінгі күнде аудан көлемінде біз 1071 жаңа жұмыс орындарын аштық. Енді жұмыссыз келетін болсақ, осы жыл басына бері бүгінгі күнге дейін 1671 адам жұмыс ретінде тіркеліп отыр. Енді осының 1500-і жұмысқа тартудың әртүрлі шараларына, яғни қоғамдық жұмысқа, жастар практикасына, әлеуметтік жұмыс орындарына жіберілді. Бүгінгі күнде қазір 107 адамды жұмыспен қамтуды шешуіміз керек болып отыр. Бұл жөнінде қазір біз осы 107 адамның онда мемлекет тарапынан тегін грант береміз. Қалған адамдардың қазір жұмыспен қамту жол картасы бойынша, аудан бойынша соңғы екі жоба іске жатыр. Алғабас ауылындағы ауыз су мен жылсай ауылындағы балабақша. Сол жаңағы жұмыспен қамту бағдарламасы бойынша алған мердігерлерге осы адамдарды жұмысқа шетінен орналастырып жатырмыз. Осы жақын күндері ол адамдар толығымен жұмысқа орналасатын болады. Шағын және орта кәсіпте сіздерде қандай өзгерістер болды осы карантин кезінде? Негізінде карантин кезінде біз тек қана дәріханаларға, азық түлік дүкендерге, жанармай сататын бекеттерге жұмыстарын жұмыс жасауға рұқсат бердік. Ал қалған жаңағы кафе, ресторан, жаңағы дөңгелек жөнде басқа да кішігірім объектілерге біз жұмыстарына шектеу қойдық. Бірақ енді олар шектеу қойған байланысты үкімет тарапынан өзіңіз білесіз 42.500 теңгеден жаңағы уақытша жұмысын тоқтауына байланысты жәрдемақыларын алды. Енді қазір мен шатаспасам осы 4 айдың ішінде 23.000 адам 900 миллион теңгеге және 42.500 теңгеден көтерілмек жәрдемақыларын алды. Ал енді қазір осы шілдеден бастап осы пандемияны бірте-бірте жеңілдетуіне байланысты қазір аудан көлеміндегі барлық кәсіпкерлік нысандары толыққанды жұмысын жасап жатыр. Бірақ қазір эпидемиялық жағдайға байланысты
мына демалыс күндері локдаун жариялап жатырмыз, жұмыстарына шектеу қойып. Және де асханалар және белгіленген адам санын асырмау жөнінде тапсырмаларын беріп, күнделікті бақылауда ұстап, жұмыстарын қадағалап отырмыз. Кафе, ресторан деп қалдыңыз, мейрамханалар мен тойханаларда жасырын той жасау мәселесі қалай болып жатыр? Айыппұл салынып жатыр ма? Қанша адамға салдыңыз? Жоғалды сіздердің аудан халқы карантин шараларын бұзбайтын халық па? Осы жөнінде тоқталып өтіңізші. Әрине, бұл да өзекті мәселе. Біз енді бұл жөнінде қазір аудан мониторингтік топ, мобильді топтар жұмыс жасап жатыр. Енді жұмыс болғаннан кейін кемшіліктер де орын алады ғой. Біз осы тексеру барысында 20 адамға айыппұл салып 1,587,000 теңгеге. Әрине, бұның ішінде бірі заңды тұлға, жаңа той жасаған орталықта орналасқан бірі кафенің иесіне айыппұл салды, қалғандары жеке тұлғалар. Қазіргі күнде халық бұл жағдайды біз күнделікті бұқаралық ақпарат құралдарында өзіміздің аудандық Қарқара газеті бар, әлеуметтік желілерде осы облыстық республикалық санитарлық дәрігердің шығарылған қаулыларының тізбелерін, шектеулерін бәрін жіберіп отырамыз. Және де осы төтенше жағдайға байланысты, және де осы ауыл эпидемиялық жағдайды алдын алуға байланысты парақшалар басып шығып, халыққа насихаттап, алдын алу жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Жаңа сіз айттыңыз ғой, енді кемшіліксіз болмайды ғой деп. Дұрыс айтасыз. Негізі мүмкіндігінше бұқпаламай осындай жағдайларды айтқандарыңызды қалаймыз. Себебі телеарна мен әкім арасындағы халыққа жететін алтын көпір мақсатында ашылған хабар еді бұл. Сондықтан да мүмкіндігінше шындығыңызды айтсаңыз, және оны халық естісе, сіздің өтінішіңіз болса халыққа, мына тұрғыда біз тәртіпті қатаңдатамыз, осыны сіздер қолға алсаңыз деген сияқты өтінішіңіз болса, айтуға мүмкіндік бар деп ойлаймын. Енді карантинге байланысты азық-түлік бағасының қымбаттауы туралы соңғы аптада ақпараттар өте көбейіп жатыр. Сіздер азық-түлік мәселесінің қымбаттауын қалай реттеп жатырсыздар? Азық-түлік бағасына келетін болсақ, біз қазір аудандық әкімшілік тарапынан 19 түрлі азық-түлік табарларына біз бақылау жасаймыз. Енді осы 19 түрлі табардың 17 түрлі табары осы Алматы облысы аумағында өндіріледі. Сондықтан енді ол бағаның тұрақтылығына байланысты біз осы пандемия кезінде нақты жұмыстар атқарды. Оны атап айтатын болсақ, жетісу әлеуқат қоры арқылы, тұрақтандыру қоры арқылы біз осы ауданға жеңілдетілген бағамен 120 тоннаға әртүрлі санаттағы азық-түлік заттарын сатып алдық. Бұның ішінде ең бірінші кезекте ұн, қанып, су майы бар, пиязы бар деген сияқты, және де макарон өнімдері бар, осылардың бәрін 120 тоннаға біз сатып алдық. Жайылымда да аудан көлемінде осы 5 агенттік магазиндеріміз бар, дүкендеріміз. Сол жаңағы жетісу әлеуқат қорымен бірге келісім шартқа отырып, жаңа нарықтағы бағадан 15%-ға төмендетіліп, халыққа берілді, сатылып берілді. Енді бұның сыртында да біз енді сөзімді жалғастыра кетейін. Жаңағы аудан көлемінде аз қамтылған отбасылары бар, басқа да санаттағы азаматтар бар, сол азаматтарға «Біз біргеміз» атты акция, жаңа облыстық Нұр Отан партиясы филиалының ұйымдастыруымен 10 миллион теңгеге азық-түлік заттары ауданның халқына таратылса, өзімізден 14 миллион теңгеге осы ауданның азаматтары көмектесіп, осы аудан көлеміндегі аз қамтылған отбасыларына пандемия кезінде азық-түлікті толығымен біз қамтамасыз етті. Бұл жұмыстарды алдағы уақытта жалғасын табады. Қазірдің өзінде қазір қосымша қорлар құрып, осы бірінші кезекте қажетті азық-түліктерін алып қорын жасап жатырмыз. Кеген аудан десе, көбінесе арыз шағымдар автожолдарға қатысты айтылып жатады екен. Жол көлік оқиғасының орын алуына осы жолдардың нашарлығы әсер етіп жатыр деген материалмен таныстым. Енді бізде Көлсай мен Қайыңды үлкен туристік орындарға айналса деген арман бар ғой. Ал бұл арманды біз инфрақұрылым жақсы болса ғана жүзеге асыра аламыз. Сондықтан да жол мәселесі туралы не айтасыз? Енді әрине жол мәселесі де өте өзекті сұрақтардың бірі ғой. Енді жол негізінен өзіңіз білесіз, үш бағытқа бөлінеді. Республикалық маңызы бар жол, облыстық маңызы бар, жергілікті маңызы бар жол.
Енді республикалық маңызы бар жолға тоқталатын болсам, аудан көлемі 215 километр шақырым жол, облыста республикалық маңызы бар жолға қарайды. Оның 52% бүгінгі күнде қанағаттанарлық. Әрине, бүгін өзінде біз республикалық маңызы бар жолдарға біз облыста республикалық бюджеттен 1,5 миллиард теңге қаржы бөлінді. Қашан бөлінді? Негізінен аудан көлемінде бүгінгі күнде 3 осы 2020 жылға 1,5 миллиард теңге қаржы бөлінді. Қазір мен оны кезектеп айтып берейін. Ол үш учаске бөлініп отыр. Біріншісі саты, жалаңаш саты 35 километр, ол күрделі жөндеу толығымен аяқталды. Осы айдың аяғында толығымен пайдалануға беріледі. Оның сыртында кеген асуына көтерілетін асуға 11 километр жерге қаржы бөлінген. Ол жұмыстарды толығымен аяқталды. Осы айдың аяғында іске қосылатын болады. Енді үшінші участок бұл Қарқат ауылынан көршілес Қырғыз Республикасына баратын 12 шақырым жол. Ол қазір жөндеу жұмыстары толық аяқталған жоқ. Ол жұмыстар келесі жылда қолданысқа беруді жоспарлап отырмыз. Бұл айтайын дегенім, бұл республикалық маңызы бар жол. Ал енді облыстық маңызы бар жолдарға келетін болсам, аудан көлемінде 240 километр шақырым ол облыстық маңызы бар жолдарға жатады. Оның 65% бүгінгі күнде қанағаттандырылып жатыр. Оған да бүгінгі күннің өзінде 456 миллион теңге қаржы бөлініп, кеген жалаңаштың 5 шақырым километрі, Құрметті саты Құрметті ауылына баратын 12 километрдің бірінші кезекте көпір 78 миллион теңге бөлініп отыр. Және Шыбышы ауылына баратын жолда 100 миллион теңге қаражат бөлініп, облыстық маңызы бар жолдарға осы 456 миллион теңге қаржы бөлінді. Ол жұмыстар осы жақын арада толығымен аяқталады. Ал енді жаңа үшінші бағытқанбыз, аудан ішкі жолдар. Ішкі жолдардың үлесі аудан көлемінде 320 километрді құрап отыр. Енді осы ең үлкені аудан көлеміндегі екен ғой. Осы облыс ең үлкені осы аудан ішіндегі ішкі жолдар болып отыр. 320 шақырымды құрап отыр. Енді осыған облыс әкімі Амандық Ғабасовтың көмегімен 1 миллион теңге қаржы бөлініп отыр. Оның жартысы жұмыспен қамту жол картасы аясында 800 миллион теңгесі осы биылғы бюджеттен бөліп бүгін осы ауылдың ішкі жолдарын орташа жөндеуден өткізіп халық өте өзінің ризашылығын білдірді. Бұл жұмыстар да жақын күндерде толығымен аяқталатын болады. Енді сәтті аяқталсын деп айтамыз. Енді сіздің айтып өттіңіз ғой, жол мәселесі не байланысты жаңағы әлеуметтік желілерде түрлі автокөліктердің жаңағы жол апатына түсуі. Енді әрине жол болғаннан кейін жағдайлар орын алады ғой. Бірінші кезекте біз осы сараптама жасап қараса осы жүргізушілердің өзінің былай салғырттығынан болады екен. Жылдамдықты тым арттырғандықтан мысалы жол белгілерін сақтамағандықтан осындай көптеген жағдайлар болады екен. Өзіңіз көріп отырсыз ғой, жаңа мен жоғарыда айтқан цифрларға қарағанда қаржы жылдан жылға көп бөлініп жатыр. Бұнда осы 2021 жылда осы республика облыстық жергілікті маңызы бар жолдарда одан ары жаңағы жасалатын жолдардың көлемін үлкейтуге жұмыстар жасап жатырмыз. Шалғай аудандарда тұратын азаматтарға, ауыл тұрғындарына түсіндіру жұмыстары қалай жүргізіліп жатыр? Енді ел арасында қауесет бар, ауыл індет ауылға жоламайды екен деген секілді. Дегенмен бір жағынан дұрыс та шығар, олар қала халқы секілді тығыз орналаспаған ғой. Бірақ енді індет ауылға жоламайды екен деп жүргенде, бәрібір ол індет адам талғамайды, қала талғамайды, уақыт және кеңістік талғамайды ғой. Сондықтан жұмыс екі есе жүргізілу керек секілді менің ойымша. Осыны түсіндіріп өтсеңіз. Өте дұрыс айтасыз, енді ол жаңағы ауру ауылға келмейді деген сөзбен мен құрайды қарауға болмайды. Өткен жаңа мен сөзінің басында айтып кеттім ғой, қалада орналасады да 87 адам осы ауру қалдығы отыр деп. Енді осы алдағы уақытта да бізге ең бірінші кезекте осы халықтың амандығы, денінің саулығы. Сондықтан бірінші кезекте қазір түсіндіру жұмыстары жүріп жатыр. 12 аудан көлемінде 12 мобильді топ құрылған. Сол мобильді топқа әрбір сол округтің әкімі, учаскелік дәрігері бар, полиция қызметкерлері бар, бәрі бірлесіп отырып бірінші кезекте бір ақпарат жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Сонымен қоса қазір барлық ауылдарда біз билборд тақтайшаларда көрнекті үгіт насихат жұмыстарын барлық ауылдарда іліп жатырмыз. Бетпердесі жүруге болмайды. Қазір мынау қойылып отырған талаптарды бұзбау жөнінде және де өзіміздің жаңа аудандық газеті бар, сол газетте де
аптасына бір рет шығады. Апта сайын осы бірінші ретінде осы карантин шараларын қатаң сақтау жөнінде мынау шығып жатқан кейінгі осыдың шығарып жатқан қаулылары солардың бәрін тізіп кеткенін жариялап отырмыз. Және әр ауылдық округтердің парақшалары бар, мысалы сол парақшаларға әлеуметтік желілер бойынша осы насихат жұмыстарын жолдап отырмыз. Қашықтан жұмыс істеу деген түсінік бар ғой, қазір 50-50% деп сақтап отырмыз қаулы бойынша. Қандай ірі кәсіпорындар бар сіздерде осы қашықтан жұмысты жүзеге асырып отқан мекемелер? Енді бізде ондай тек қана бір өндіріс орны ғана бар, Мойнақ су электр станциясы. Ол мекеменің қызметкерлері де бүгінгі күнде 50% қашықтан жұмыс жасап жатыр. Және де мынау өзіміздің мемлекеттік қызметшілер де осы 50%-ден жаңағы қашықтан жұмыс жасады ма? Қашықтан жұмыс жасап жатырмыз. Әрине бізге қойылып жатқан талаптардың бәрін міндетпей орындауға біз жұмыс жасаудамыз. Мұғалімдердің жағдайы қалай? Интернетпен қамтамасыз етілген ба? Ол кісілердің жұмыстары қазір өте қиын ғой. Дәрігерлерден кейінгі қаһармандар мұғалімдер деп айтсақ болады. Ауданның барлық ауылына интернет тартылған ба? Жоқ әлде мәселе бар ма? Әрине мәселе бар. Мен қазір онда интернет мәселесі жөнінде сізге мен толыққанды мәлімет берейін. Ауданымда 34 елді мекен бар. Осы 34 елді мекеннің 30-ында интернет желілері тартылған. Ол жаңа сымды, сымсыз, жаңа мобильді ұялы байланыс операторлары арқылы. Бүгінгі күнде бізде жаңа білім саласына тоқталатын болсам, 32 мектебіміз бар. 32 мектептің бүгінгі күнде 6-ауы онлайн режимде оқып жатыр. 22 мектебіміз штаттық бұрынғы жағдай бойынша оқып жатыр. Оқушылар аз ғой демек ол жерде, иә? 300-ге жетпейді, 300-ден аспайды. Жоқ, 180-ден аспайды. Білім ошақтарында осындай штаттық режимде жұмыс жасап жатыр. Ал енді қазір 300-ден аспайтын оқушылар бар мектептерге жақында қаулы бойынша рұқсат берілді. Рұқсат берілсе, соған енді мынау қазір демалыс біткеннен кейін қосуға біз дайынбыз. Ал енді негізінен мына интернет мәселесі, жаңа өзім айтып отырмын, 34 ауылдың 30 ауылында интернет бар. 4 ауылда интернет жоқ. Ол жердегі балаларға қазір интернеттің былай көп қиындық туып отқан жоқ, өйткені ол жердегі балалар қазір штаттық режимде білім алып жатыр. Ал енді штаттық режимде білім алса да осы жылдың аяғына дейін қазір Қазақтелеком акционерлік қоғамының өзінің бағдарламасы бар, ауылдық жерлерді жаңа интернет желісімен қамтамасыз ету жөнінде осы 1-ші желтоқсанға дейін жаңа 4 ауылда ұялы байланыс операторлары арқылы жаңа интернетке қосатын болады. Енді бұның сыртында қосымша айта кетейін, облыс әкімі Амандық Ғабасовтың қолдауымен аудан көлемінде 14 ауылға талшықты оптикалық байланыс тартылды. Соның бүгінгі күнде 8-і іске қосылды, 6-ауы жақын күндері іске қосылатын болады. Сондықтан жақын күндері бұл интернет мәселесі толығымен шешілетін болады. Негізінен жедел жәрдем бізде облыс бойынша беріліп жатыр ғой. Сіздерде қанша жедел жәрдем бар? Жеткізе аласыздар ма Шалғай ауданындағы адамдар індетке шалдықса орталыққа? Әрине, бізде қазір аудан көлемінде 19 санитарлық автокөлік бар. Жақында осы жақын арада өзі бәріміз куә болдық қой. Облыс әкімі Амандық Ғабасовтың қолдауымен ауданымызға үлкен автокешен берілді. Ішінде барлық керекті құрал жабдықтармен қамтамасыз етілген. Бұның сыртында бір жеңіл санитарлық автокөлік берілді. Сонымен қосқанда биыл біз 3 жаңа автотехника санитарлық техника алып отырмыз. Былтыр 3 алғанбыз. Негізі жалпы аудан бойынша 19 санитарлық автокөлік 5 бригада жұмыс жасайды. Санитарлық автокөліктердің 6-ауы жаңа болса, қалғанның санитарлық автокөліктердің жағдайы қанағаттанарлық. Бүгінгі халықты қамтамасыз етіп, халыққа қызмет көрсетуге жағдай қанағаттанарлық. Оның техникалық байқауын өзіміз қолда күнде қарап отырмыз. Енді әрине ішінде 2005-2006 жылдан санитарлық автокөліктер бар, бірақ енді оны біз күнделікті бақылауда ұстап, керекті қазір қысы мерзімі келе жатыр, оған қысқы дайындық жұмыстарын толығымен жүргізіп, бүгінгі күнде санитарлық автокөлікті толығымен қызмет көрсетуге дайын. Бағанан бері мониторинг топтары туралы айтып өттіңіз, қанша мобильді топ бар ауданда?
Ауданда 12 мобильді тобымыз бар. 13 мониторингте группамыз жұмыс жасайды. Барлығы жақсы жұмыс жасап жатыр ғой. Алдағы уақыттағы бізде сайлау науқаны келе жатыр, білесіздер. Бірақ мұғалімдерге сайлау науқанында жұмыс берілмесін, олар өзінің білім саласымен айналсын деген секілді қоғамдық талқылау бар. Сіздер мұғалімдерге осы сайлау кезінде қалай қарайсыздар? Өзі онлайн жұмыс істеп жатқан мұғалім, әлде жұмылдырған кезде мұғалімдер жұмылдырастыр ма сайлауға? Жоқ, біз сайлауға байланысты ауданда құрылған аудандық комиссиямыз бар. Әрбір сайлау учаскелерінде сайлау комиссиялары мүшелері бар. Сол азаматтар тек қана сайлауға қатыстылар ғана жұмыс жасайтын болады. Талғат Ескендірұлы, сізге алғысымызды білдіреміз. Аудан халқына амандық тілейміз. Бейбіт күнде онлайн емес, жүз-бе-жүз бетпе-бет кездесіп сұхбаттасуға жазсын. Құрметті көрермендер, сіздер онлайн сұхбатты көрдіңіздер. Деніміз сау, ел аман болсын.